Индустриалды даму жобаларына кететін шығындар мен барлық бюджеттік бағдарламаларды толық тексеру Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған жаңа әлеуметтік саясат жүргізуге мүмкіндік береді. Сарапшылар әлеуметтік әділдіктің кепілі осы дейді. Мемлекет барлық міндеттемелерін орындап, мұқтаж жандарды қолдайды. Экономистер бұл әділ саясат деген пікір білдіруде. Нужно понять, что тучные года прошли. Бізді алды экономикалық сынақ күтіп тұр. Ең бастысы орташа класты құру. Сондай-ақ осы уақытқа дейін қол жеткізген әлеуметтік жетістіктерімізді сақтап қалуымыз керек. Нұрсұлтан Назарбаевтың сөзінен олардың орындалғанын көріп отырмыз. Ол ненің арқасында? Бұл мемлекеттік бағдарламаларды қайта қарастырудың нәтижесінде мүмкін болды. Соның нәтижесінде босаған қаражат шынымен де мұқтаж адамдарға бөлінетін болды.